Kalgan. Çağın yeri kaldı. Arka uzakta. Buna yer kaldı, bir yer uzakta. Büyükse. Aman esen yürütse. Keşke deyim büyükse bütüp alat. Son gün o son. Yerge bideyimin nesparsı tek. Büyükse. Bir janalasak. Kurtalay yer. Janalanıp kalat jönüşkamız. Al endi mine. Evet dayım bok kaldı. Bul kara kazan menin. Karaşagım. Sonu 90 yıldan bastap, 90 yıldın da alından bastap. 35-40 yıl oldu. Emen birge jürgen. Talay jerde, jumusta da, balıkka da, demaluğa da. Birge baratın kara kazan men çagım koy bul. Bu apamın çagımı, atamın kazanı. Bugün hazır tüsk astı dayın dep jatırmız. Buyursa bolıp kaldı endi, 5 minuttan keyin dayın boladı. Tas kopun degen jer. Kuyganın оңтүстік жағында, ауылдың басында орналасқан 3,5 км жерде. Бұрындар колхоздың кезінде бұл жерде тас қопын деген аты, өткені қопыннан жерді қазып, қопын жасап, кісілер жоқ замандарда ертеректе қопын үйде тұрған. Сондықтан бұл жері тас болғандықтан тас қопын деп аталған. Ана қазіргі Дуанбаев Зекен ағаның жерінің мына жағы, оң жағында тура өзенге түсе беріп жерде. Бұрындар мен кішкентай кезімде қопынның орны бар болатын, 2-3 қопынның Çonkur болып жататын қазір ақырында бітеліп ба неменесте қалды бір талайға дейін бітеліп қалды бұрында чонқур болып кәдімгіше терең болатын 2,5-3 метрдей тереңдік болып тұратын одан кейін бұның маңайында жарды жағалай өзі тастың неменелері көп қорым қорым тастар көп кезіндегі неменесі дегенде адамдарды қалмақтар осындай қорым қылып қой қойған деп айтады ғой неменені тас жинап кете берген ғой өлген адамдардың үстіне соны қорым дейді сол тас қопынның сол тастың көптігінен бұл тас қопын деп аталған ғой әлі күнге дейін тура сондай ғой жер жыртсаң ал беті ғана топырақпен көміліп жатыр бір 20 сантиметрден кейін түгел тас қой Сөйлеп жатыр даланың құрдағы. Қалған. Шағын жер қалды. Арғы жақта. Бұл жер қалды, бергі жақта. Бұйырса. Аман есен жүріп түсе. Кешке дейін бұйырса бітіп қалады. Сонымен осыған жерге бидаймен несі барса тек. Бұйырса. Бір жаңаласақ, бір талай жер. Жаңаданып қалады жұмышқамыз. Ал енді міне. Evet dayım bok kaldı. Bu kara kazan menin. Kara şagım. Sonu 90 yıldan bastap 90 yıl. Buludunu Cansar Kayrola degen ağamız aydıp kület. Bu kisiyen de şimdi aytkan da ülken tecrübeli traktoristlerden birevi. Osa avulda ve en ülken dördün birevi. Pensiyaya çıkan sonunda da bir ürün gün қоя алмайтын тыш отыра алмайтын кісілердің бірі ғой міне осы кісіге жер жатқызып жатырмыз жылда жатқызамыз осы ауылдағы шынжыр табанды трактордың бірі бұл кісі де сонау кішкентай кезінен 8-9 класстан арғы бастап техникамен араласқан жігіт қой сонымен әлі күнге дейін міне пенсияға шықты сонда да істеп келе жатқан былай айтқанда магиканың соңғы тұяқтары ғой міне осы тас қопынның басында тұрмын қазір 2 күн бұрын арық тартқызған 1-7 бұрын бидай еккенбіз эспарсет араластырып ек өйткені эспарсетті араластырып екпесең ол өліп шыққан кезде күннің ыстығынан жанып кетеді көбінде сондықтан да бидай араластырып еккенбіз міне бұйырса 1,7 болған екенімізге қылтиып шығып келе жатыр енді ол кезінде
Bunu sapkozdun kезинде суушу деген маман бол, мамандар бол, мамандык болгон. Казыр энди көп кишкин биле бермейт бул. Биле бергенде билер үлкөндөр энди. Бирок биз куралтпастар билет, кичинтелер көп биле бермейт. Суушулар осун сууарып жакшылап чыгарган сапкозумузда кезинде эм биянып Окас деген ага болгон өтө мыкты суушу болгон Доонбаев Зекен ага Советкан болгон тагы да көп-көп суушулар казыр эми үлкөн аксакал барлыктар кайтыш болгондор кайтыш болуп кетти. Сондай суушулар болгон. Алар бәл осы Тарабатай өңүрүндө биздин сүмүздүн өзүндө 2000 гектардан артык суармалы жер болгон. Советтин кезинде 5000га дейин болгон деп айтат. Бәрі биздин жерди тастак болгондуктан өстүп суарып өсүргөн. Өйткөнү бул жак неменеге кургак тастак болгондуктан тез кургак кететин болгондуктан осындай суармалы эгистик бул жерлерде барлыгында осы маңайда Тарбатай өңүрүнүн баарында суармалы жер. Биздин ана кара топурак секилди салып тастап артынан күздө шоуп алатын эмес. Адам бул жерде бир талай эңбек сиңирет өнүм алуу үчүн. Бүгүн 23 мамыр. Участкасында жоңушка менен бидай аралаштырылган. Жоңушка жаңы деп жатыр. 82 трактор менен салып келип Thank you.